Ал Өскеменнің іргесіндегі Жыланды ауылының тұрғындары медициналық қызметтен қағылды. Өйткені елді мекендегі отбасылық амбулатория бөлімшесі орналасқан көне ғимарат құлағалы тұр. Қауіпті болғандықтан санитарлық эпидемиологиялық қызмет мамандары бұл жерде дәрігерлердің ем-дом жасауына тыйым салды. Қазір осы қызметтен қағылған науқастар екпе жасату үшін қалаға атсабылтуда. Шығыстағы тілшіміз Қуаныш Ғабдуллин әңгімелейді. Жыланды ауылының 500 тұрғынына қызмет көрсететін амбулатория медициналық мекемеден көрі лашыққа көбірек ұқсайды. Жұрттың денсаулығын қадағалайтын бөлімше соғыс жылдары ағаштан салынған жер үйді паналап отыр. Елді мекеннің учаскелік дәрігері Валерий Пак қабырғасы қақырап құлағалы тұрған ғимаратта науқастарды қабылдайды. Амбулатория деген аты болмаса, бұл жерде ешқандай егу жұмыстары жүргізілмейді. Дәрігер науқастарға ауызша кеңес беріп, қалаға жөнелтіп отырады. Кез келген медицина бөлімшесінде екпе жасайтын, науқасқа медициналық жәрдем көрсететін жағдай болуы тиіс. Ғимарат талапқа сай болмағандықтан біз ондай қызметті жасай алмай отырмыз. Сонда бұл мекеменің ауылға қажеті қанша, мен көмек сұрап келген адамдарды жылы сөзбен ғана шығарып салуға мәжбүрмін. Бар жоғы екі бөлмеден тұратын амбулаторияны жұрт жыл сайын өз күштерімен жөндеген болады. Ғимарат ішіндегі жібі түзу зат мына пешпен жасанды қол жуғыш қана. Облыс орталығының дәл шетінде тұратын Жыландының жұрты бұл мәселені көптен бері көтеріп жүр. Тұрғындар өз наразылықтарын білдіру үшін бүгін бөлімшенің ауласына жиналды. Ауылымызда медпункт жоқ. Временный бір врач принимает, бір анализдерді қалаға бару керек, очередьте тұру керек. Жолда жоқ, бәрі қиын сол жағдай. Жай анализге қағаздар аламыз. Баланы тыңдатамыз дегенде енді укол іштен кейін ала алмаймын. Мысалы мен өзім астымамын, мысалы күн құдайдың күтуін скорый шақырамын. Мысалы мен мынау істеп тұрса, укол алса, мен постоянно жерін укол алып емделіп тұрсам да деп ойлаймын. Мысалы медицина саласының шенеуніктері жұртқа бұл мәселені былтырдан бері шешеміз деп уәде еткен. Олардың айтуынша бұл жерде Өскеменнің сол жағалауындағы емхананың үлкен филиал ашылуы тиіс болатын. Алайда жоспар уақытылы жүзеге аспай жатыр. 2014 год в рамках программы ауылдың маңынан емхананың филиалын ашуға ғимарат табылмады. Сондықтан бұл мәселе 2014 жылы ғана шешілмек. Сол жылы біз 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасының аясында жаңа емхана салуды жоспарлап отырмыз. Демек, бұл мәселе биыл шешілмейтін болды. Сондықтан ауылдағы амбулатория қызметкерлері қыстың қамына кіріскен. Мекеменің медбикесі Анна Косенкова науқастарды емдеудің орнына ағаш шарып, отын әзірлеп жүр. Қуаныш Ғабдуллин, Қамбар Керейбаев, 7-ші арна, Өскемен.